Қаламызда студенттік фестиваль ұйымдастырылды. Оған облыстық ішкі саясат басқармасы мен жастар орталығы ұйытқы болды. Бұл бастама 2 жыл қатарынан жас дарындарды бір арнаға тоғыстыруда. Студенттік фестиваль 2024. Қала жастары белсене қатысатын тартысқа толы дода. Байқауда жоғары оқу орындарының студенттері өзара бақ сынаса, колледж дарындары үздік аталым үшін жарысады. Облысымыздағы студенттердің шығармашылық, спорттық, интеллектуалды қабілеттерін дамыту және де бастамаларына қолдау, студенттердің белсенділігін арттыруға жағдай жасау және де әртүрлі ұйымдарда, әртүрлі клубтарға мүшелік етіп жүрген студенттерді өзінің оқу орнының атынан облыстық сайысқа қатысу арқылы өздерінің жаңағы мүмкіндіктерін көрсетуге жағдай жасау. Семей дарынды студенттер қаласы. Жастар түрлі саланы бағындырып, жетістіктерге жетуде. Ал фестиваль таланты жастардың жан-жақты дамып, жаңа қырларын тануға өз септігін тигізеді. Оның аясында ұйымдастырылған би сайысы айқын дәлел, дейді қатысушылар. Әр адам өзінің қандай жетістіктерге жете алатынын және өзінің өнерін шыңдай алады. Біз бимен осы 7-ші сыныптан бастап айналысып келе жатырмыз және де осы жылы ең бірінші орында өзіміз үздік қырымыздан танытамыз деген сенімдеміз. Би маған өзімнің әр қырларында, әр жақтан көрсетуге және де өзімді жақсы сезінуге, өзімді сенімді сезінуге көмектеседі. Өте ауқымды болғаннан кейін осы ауқымдылығымен ұнады. Өйткені біздің студенттер осындай іс-шараның өтетінін біліп, өздері алдын ала осындай іс-шараға қатыссақ деген өтінімдер келген болатын. Студенттік фестиваль көркем өнерпаздар байқауы, бейнеролик сайысы, стритбол және киберспорт турнирі, квиз интеллектуалды ойыны, заманауи би батл бөлімдерінен тұрды. Жастар стритбол турниріне белсене қатысып, дене шынықтыру шеберліктерін дәлелдеді. Жалпы 6 бағыттан тұратын байқауға 2 жоғары оқу орны мен 5 арнаулы оқу орындары қатысты. Фестиваль қорытындысы бойынша Мұхтар Әуезов атындағы педагогикалық колледжі үздік колледж аталымын иеленді. Ал үздік университет аталымын Шәкәрім атындағы университеті мен Әлихан Бөкейханов атындағы университеті бөліп алды. Аружан Таубекова, Серік Нұртаза, Аян Мұхтарұлы, Семей, телеарнасы.